Ғылым сырын білсем деп, көкте күн боп күлсем деп, кітап оқыр бір бөлек деп, балалар әдебиетінің негізін қалаушы Өтебай Тұрманжанов атамыз бекер айтпаса керекті. Ғылымның сырын білуге талпынған, қайырлы күн құрметті оқырман, эфирде Түркістан облыстық білім басқармасына қарасты білім беруді дамыту орталығының оқуға құштар мектеп, оқуға құштар ұлт жобасы аясында өтетін кітапхан кітап оқыту әдісінің 8-11 сынып оқушыларына арналған 24-ші топтық шығарылымы бүгінгі сайысымызға қош келдіңіздер. Артық білім кітапта ерінбе оқып көруге деп, қазақтың ұлы ойшылы Абай Құнанбайұлы атамыз бекер айтпаса керекті. Өткен ғасыр ойшылдарының да мұрат мақсаты сол, келер ұрпақтың білімге ұмтылып, көзі ашық, көкірегі ояу ұрпақтар қатарынан табылуы еді. Жаппай кітап оқу дәстүрін жаңғыртуға арналған еліміздегі тұңғыш жоба кітапханаға шын талаптылар бақ сынап келеді. Құрметті көрермендер, біздің жобамыз топтық, ширек және финал кезеңдерінен тұрады. Бұл топтық кезеңде кітапты қорғауға берілетін регламент 5 минут. Бүгінгі эфирімізді Facebook және YouTube әлеуметтік желісінен тамашалай аласыздар. Олай болса, өздеріңізбен бірге бүгінгі сайысымыздың 5 бірдей қатысушысымен таныс болайық. Ең алғашқы болып бізде сөз тізгінін алатын Сарыағаш ауданы Мәлік Ғабдуллин мектебінің 9-шы сынып оқушысы Кеңес Жібек. Жібектің қорғайтын шығармасы Сұлтанмахмұт Торайғыров Қамар сұлу. Екінші болып Сайран ауданы Ақпай жалпы білім беретін мектептің 9-шы сынып оқушысы Мақамбаева Сабрина. Сабрина Шерлок Холмстың басынан кешкендері. Арыс қаласы Ыбырай Алтынсарин жалпы білім беретін мектептің 9-шы сынып оқушысы Қуаныш Аружан. Аружанның қорғайтын шығармасы Шерхан Мұртаза Қызыл жебе. 4-ші болып Сауран ауданы Құмтүйін жалпы білім беретін мектеп Кеңесбек Естай. Естайдың қорғайтын шығармасы Сайын Мұратбеков Жабайы алма. Соңғы болып бізде сөз тізгінін алатын Созақ ауданы Әлия Молдағұлов атындағы жалпы білім беретін мектептің 8-ші сынып оқушысы Орынбек Аяру. Аярудың шығармасы Дулат Исабеков Гауһартас. Құрметті көрермендер, бүгінгі кітапты қорғауға берілетін регламент 5 минут. 5 минуттық регламентті сақтай отыра кітаптың ішіне еніп, қандай қызықты ситуациялық жағдайлары бар екенін балалар сіздермен бөліспек. Ең алғашқы болып бізде Сарыағаш ауданы Ғабдуллин мектептің 9-шы сынып оқушысы Кеңес Жібекке сөз тізгінін ұсынайық. Жібек Қамар сұлу романын орындайды екен. Я. Дауысыңды қосып біледі. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Ал бастайтын болсам, қайырлы күн құрметті тыңдармандар, және де көрермендер. Уақыт жүрмеді ғой. Бүгін мен сіздерге Сұлтанмахмұт Торайғыров атамыздың 20-шы ғасыр басындағы ерекше туындыларының бірі Қамар сұлу романын ұсынғым келіп отыр. Ең алдымен ақынымыз жайлы кішігірім айтып өтсем. Сұлтанмахмұт Торайғыров алаш қозғалысын қолдаған ерекше ақындардың бірі. Және де сол өзінің замандағы әлеуметтік теңсіздік жайлы толығымен ашық айқын көрсете білген ақын. Қамар сұлу романы 1913 және 1914 жылдар жазыла отырып, 1924 жылы жарық көрген. Бұл романда сол замандағы әйел теңсіздігі жайлы айтылып өтілген, және де әлеуметтік психологиялық және реалистік туынды болып саналады. Бұл романда әйел теңсіздігі, жауапсыз махаббат және қайғылы да қасіретті дәстүріміз жайлы айтылады. Ең алдымен романның басты кейіпкері Қамар тек сұлу ғана емес, зерек, ақылды, өзінің сұлулығына ақылы сай, одан бөлек заман ағымына сай ойлайтын жас әрі сұлу қыз еді. Оның сүйгені дарынды, сымбатты, ақылды, ақкөңіл Ахмет болған. Ол екеуі бір-біріне қосылуды қатты армандайды. Себебі екеуінің арасындағы махаббат таза әрі кіршіксіз еді. Қамардың Ахметпен бірге болуына кедергі болған Омар молда. Себебі ол бай, дәулетті, абыройлы Қалтай атты шал кісіге қызын ұзатуға келісімін береді. Алайда Қамар оған келіспейді. Мен тек Ахметті жақсы көремін деген секілді өзінің қарсы сөздерін айтса да, үлкендер оның сөзін мүлдем құлағына ілмейді.
Ал осы жерден байқайтын болсаңыздар, Омар молда діни сауаты жоғары болғанымен де оның надан екеніне көзіміз жетіп отыр. Осылайша Қамар Қалтайға ұзатылады. Бірақ арада көп өтпей, Қалтайдың қорлығы мен шыдамсыз өміріне оның шыдамы жетпей, ауырып іш құса болып қаза табады. Қамардың өлімі өзгеге тиіп, қорлық көрумен ғана шектеліп қалды. Бірақ оның өлімі сол кездегі әділетсіздік және де қыздың орны басқа жерде деген секілді қатыгез дәстүрдің салдары екені көп жерге мәлім болған. Бұл жағдай сол кездегі қазақ қозғалысындағы қыз теңсіздігімен және одан бөлек ескі салттың құрбаны болу екені айқын суреттеледі. Қамардың қазасы романның ең шарықтау шегі болып саналады. Автор осы арқылы қоғамдағы әйелдердің орны зорлықпен қосу секілді мәселелерге қарсы күрескен. Қамардың қайғылы тағдыры үлкен әлеуметтік шындықтың белгісі болады. Мен осы кітапты оқи отырып, бұл шығарма сол кездегі ескіліктің тамырына балта шапқысы келгенін түсіне алдым. Одан бөлек, автор білім мен теңдікке үндей отырып, жастарды махаббат пен әділет үшін күресуге ашық шақырған. Ал қорытындылайтын болсам, Қамар сұлу бұл бір ғана қыздың трагедиясы емес, қазақ қоғамындағы көлеңкелі тұстардың бет-бейнесі болып саналады. Автор осы роман арқылы халқын оятуды және де әділетсіздікке қарсы үн қосуды дәріптеген. Шығарма махаббат еркіндігі және де одан бөлек әйел теңсіздігін көтере білген, осы идеяны көтере білген алғашқы реалистік туынды болып саналады. Роман арқылы Сұлтанмахмұт Торайғыров атамыз ескі салт дәстүрдің адам өміріне деген кері әсерін ашық айқын көрсете білді. Ал осы Қамар сұлу жайлы өз ойымды айтып өтсем. Қамар сұлу романы маған терең әрі ерекше әсер қалдыра білді. Қамардың әділетсіздікпен өзінің бақыты үшін күрескені оның рухани тұрғыда мықты екенін дәлелдей алады. Бірақ қоғамның қатал заңдары мен ескіліктің шеңгелі оны жеңіп, өте бақытсыз әрі қайғылы тағдырға келіп соғады. Бұл шығарма арқылы әйел тағдыры ғана емес, сол кезеңдегі қазақ қоғамының қайшылықтары, надансыздық және де озбырлық пен әділетсіздік айқын көріне алған. Қамардың образы тек бір қыздың емес, бүкіл бір ұлттың еркіндікке деген ұмтылысын ашық айқын көрсете аламыз. Бүгінгі күні де бұл романның мүлдем маңызы жоғалмаған, себебі ол бізді әрқашан әділеттілікке, махаббат үшін күресуге шақырады. Ал Қамардың тағдыры өткеннің қателігі, ал оны түсіне білу болашақтың бізге деген кепілі дей келе, осы кітапты сіздерге де оқуға кеңес беремін. Өйткені ол арқылы біз өзімізге көптеген жақсы қалыптарды қалыптастыра аламыз. Осы кітапты сіздерге оқуға кеңес бере отырып, өз сөзімді аяқтасам, назарларыңызға рахмет. Жақсы, Жібек. Жібектен кейін бізде сөз тізгінін алатын Сайрам ауданы номер 28-ші Ақпай жалпы білім беретін мектептің 9-шы сынып оқушысы екен. Сабрина бар ма екен бізде? Тікелей эфирде Сабрина бар болса, даусыңды қоса қой. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Мен өзім көрініп тұрмын ба? Жоқ, өзіңе қаратсаң, қазір камера сізге теріс қарап. Енді көрініп тұрсыз. Көріндім ба? Көрініп тұр ма? Жоқ. Тоқтаңыз, guys. Енді ше? Камераны өзіңізге қарап қойсаңыз, Сабрина, бізде уақыт кетіп жатыр, тікелей эфир, сондықтан алдын ала дайын болғанымыз дұрыс еді, балалар. Мен камераны өзіме қарата алмай отырмын, guys. Жақсы, бізде Сабрина дайындалып үлгергенше біз Арыс қаласы Ыбырай Алтынсарин жалпы білім беретін мектептің 9-шы сынып оқушысы Қуаныш Аружанға сөз кезегін берейік. Аружан Шерхан Мұртаза атамыздың Қызыл жебе романын алып келіп отыр екен бізге. Аружан, дайынбыз ба? Дауысыңызды қоссаңыз. Иә, қосылды. Бастай берейін ба? Бастай қой. Сізге 5 минут.
Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Қуаныш Аржан, мен Ыбырай Алтынсарин атындағы жалпы білім беретін мектебінің уақыт жүрмей қалды ғой. Иә, бастай беріңіз. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Қуаныш Аржан, мен Ыбырай Алтынсарин атындағы жалпы білім беретін мектебінің 9 сынып оқушысымын. Менің қорғайтын кітабым Шерхан Мұртазаның Қызыл жебе кітабы. Бұл кітаптың жанры тарихи биографиялық роман. Ең алдымен ақынға кішігірім мәлімет бере кететін болсам, Шерхан Мұртаза 1932 жылы дүниеге келген, 2018 жылы дүниеден өткен. Ол жазушы, ақын болған. Оның ең танымал шығармаларына Қызыл жебе, Ай мен Айша және де Бесеудің хаты шығармалары жатады. Ақынның Қызыл жебе шығармасының бірінші бөлімінде бізде Тұрар Рысқұловтың балалық шағы мен оның әкесі Рысқұлға жасалған әділетсіздік жайында баяндайды. Кітаптың қысқаша мазмұнына келетін болса, ең бірінші кітаптың басында Рысқұл екінші рет түрмеге түскен кезінде өзінің қасындағы орыс жолдасына өзінің қалай түрмеге түскені жайында баяндау арқылы басталады. Олардың әңгімелері бұлай өрбейді. Рысқұл Ақсу-Жабағалы маңындағы Майлыкент болысынан шығып, Шығыс-Талғар болысына көшіп келіп, Саймасай болысты паналайды. Бір күні Майлабай ас беріп жатқан естіген Рысқұл атын ерттеп өзімен бірге Тұрарды да сол жиынға апарады. Сол жиында Саймасайдың күрең аты мен Тұқымбайдың аты бәйгеге түседі. Бірінші жарыста Саймасай жеңіске жетіп, Тұқымбайға мақтанып Тұқымбайдың шамына тие бастайды. Тұқымбай қатты ашуланып, өзінің ең жүйрік аты Қызыл жебені алдыртады. Қызыл жебені көрген Рысқұл сол атқа мініп бәйге шапқысы келіп, Тұқымбайдан рұқсатын алады. Рұқсатымен бәйгеге қосылады. Және де сол екінші рет бәйгеге түскен кезде Рысқұл жеңіске жетеді. Бұны көріп Саймасай қатты ашуланып кетіп, қызғаныштан сол түні кешке өзінің адамдарына Қызыл жебені өлтіруді бұйырады. Қызыл жебені өлтіріп, олар Рысқұлдың үйінің артына көміп кетеді. Ертесіне Рысқұлды байдың малын ұрлады деген жалған айыппен түрмеге қаматады. Рысқұл бұндай өзіне жасалған әділетсіздікке шыдай алмағандықтан түрмеден қашып шығады да Саймасай болысты өлтіріп кетеді. Қайтада түрмеге түскен Рысқұл өзінің жалғыз ұлы Тұрарды өзінің қасына алдыртады. Рысқұл Тұрар Приходько мырзаның қасында жұмыс істеп жүреді. Приходько мырза қатты жауыз, қатал болғанымен, оның қызы Наташа сондай мейірімді, ақылды, ақкөңіл қыз болады. Ол үнемі Тұрарға көмектесіп, оған өзінің бар білгенін үйретіп жүреді. Соның арқасында Рысқұл орыс тілін тез үйреніп алады. Тұрар өзінің кеткеніне дейін өзінің басы өткендерін баласына айтып кетеді. Кейіннен сот шешімі шығып, Рысқұлды Сібірге жер айдалтады. Осымен Қызыл жебенің бірінші бөлімі бітеді. Екінші бөлімінде Тұрар Рысқұловтың мектепке барған оқиғасы мен Рысқұлдың Сібірге барар кездегі көрген оқиғалары мен басынан өткен оқиғалары айтуымен басталады. Бұл қорытындылай келе, бұл кітапта тек қана Тұрар Рысқұловтың балалық шағы ғана емес, сонымен қатар сол кездегі халықтың тұрмыс тіршілігі, дәстүрі мен мәдениетін де сипаттаған, және де сол кездегі білім алудың қандай қиын екендігін көрсетіп, сол кездегі байлар мен кедейдің арасындағы, орыс пен қазақтың арасындағы құқықтың теңсіздігі, әділетсіздік пен жауыздықты айқын бейнелеген шығарма. Бұл шығарма өзіме өте қатты ұнады, және де мен бұл кітапты арқасында Тұрар Рысқұловтың өмірі қандай қиын болғанын, оның әкесінің өмірі қалай болғанын, өмір баян қалай өткендігін білдім. Және де осы шығарманың арқасында өзіме білім алуға деген құлшынысым артты десем де болады. Сол үшін мен бұл кітапты басқа адамдарға да оқуға кеңес берер едім.
бұл кітапта басқа да кейіпкерлер бар, олар ізбайша, ахат атасы, саймасай, бұл кейіпкерлердің бәрі шығармада әр жерінде бір көрсетілгенмен, олардың әрқайсысы өзіндік бір рөлі, өзіндік бір иә, Аружан, бізде Аружанмен соңғы байланыс үзіліп кетті, өзінің ойын жақсы қорытындылады деп ойлаймыз. Жақсы, Аружан, рахмет. Сабрина, сіз қазір бізде көрініп тұрсыз, дәл осы күйінше талдауыңызды бастасаңыз болады. Сайрам ауданы, Ақбай жалпы білім беретін мектептің 9-шы сынып оқушысы, иә, Сабрина, бізге Шерлок Холмстың басынан кешкендері. Саламатсыз ба, естіліп тұр ма? Естіліп көрініп тұр, иә. Ал онда, саламатсыздар ма, құрметті қатысушылар мен әділер алқасы. Мен 28-ші Ақбай жалпы орта мектебінің 9-шы А сынып оқушысы Мақкамбаева Сабрина боламын. Бүгін мен талдайтын кітап Шерлок Холмстың басынан кешкендері атты Артур Конан Дойлдың кітабы. Жазушы жайлы айта кетсек, Артур Конан Дойл ағылшын жазушысы, детектив жанрын дамуына ерекше үлес қосқан тұлға болып саналады. Оның басты кейіпкерлерінің бірі Шерлок Холмс. Ол әдебиет әлемінің ең танымал детектив кейіпкерлерінің бірі. Негізгі мазмұн бұл детектив жанры, жұмбақ қылмыстар, логикалық талдау және де күтпеген шешімдер. Кітапта Виктория Англия уақыты, сол заманның қоғамы, салт дәстүрі және де Лондондағы өмір көріністері анық көрсетілген. Кітаптың басты кейіпкерлері бұл Шерлок Холмс, байқағыштық қасиеті, ерекше ақыл ой, логикасы, өзіндік әдіс тәсілдерімен тануға болады. Екінші кейіпкер бұл бізде доктор Уотсон, яғни Холмстың адал досы және де кітаптағы болып жатқан оқиғаны баяндаушы адам. Ол әрдайым Шерлок Холмстың жанында жүріп, оған адал дос болады. Өзімнің жеке көзқарасымды айтып өтсек, маған ұнағаны сюжеттердің шым-шытырығы. Яғни бұл жерде Холмстың басынан өткендері, ол қалай қылмыстарды ашады, солардың барлығы кітапта жақсы бейнеленген. Маған ерекше әсер еткен оқиғалардың бірі бұл Шұбар таспа атты оқиға. Ол оқиғада өгей әкесі қалай өзінің үлкен қызын жылан арқылы өлтіргені жайлы айтылады. Ол үлкен қыздың сіңлісі Шерлок Холмсқа барып көмек сұрағанда, осы оқиға маған өте үлкен керемет реакциялар берді десе болады. Барлық оқиғаларда мен оқиға қалай өрбитінін біліп отырсам да, Шұбар таспада мен оқиға қалай болатынын өте тылсым күшті десе болады. Оқырманға бұл кітаптың берер пайдасы бұл логикалық ойлау қабілетін шыңдайды, кез келген мәселені жан-жақты қарауға үйретеді. Яғни бұл кітапты оқығаннан кейін сіз адамның басынан аяғына дейін мұқият қарайтын боласыз. Және де бұл кітапта мен өз түйгенім, әр оқиғасында әр түрлі жаңа оқиғалар, күшті детектив жанрлар беріледі. Шерлок Холмс өзінің Уотсон досымен әртүрлі қылмыс болған жерлерге барып, ол жерлерді зерттеп, өздеріне жаңа оқиға ашады. Уотсон дәрігер болғандықтан ол өте жақсы Шерлок Холмстың алдында жұмыс жүргізеді. Олар бірге көптеген әртүрлі қылмыстардың бетін ашады. Шерлок Холмс әрбір қылмыстың бүге-шүгесіне дейін нақты қарап
зерттейді. Осылайша мен басқа оқушыларға да шығарманы оқып көруге кеңес беремін. Егер сіздер білсеңіздер, Шерлок Холмстың басқа да әртүрлі жанрдағы кітаптары бар, яғни бұдан басқа да кітаптар өте көп, яғни ол жерде де әртүрлі Артур Конан Дойл жазған шығармаларын табуға болады. Қазіргі таңда Шерлок Холмс өте танымал, әлемдік, әдебиеттік персонаж деуге болады. Оның әлемді барлық жерінде оны жақсы танып біледі. Кітапта берілген көшелер барлығы қазіргі таңда бар, яғни Лондондың Бейкер стрит 221 Б деген адресінде бар. Ол жерде қазір Шерлок Холмстың музейі орналасқан, және де адамдар оны персонаж емес, адам ретінде көргендіктен, оған әртүрлі мәселелерін айтып, хаттар жолдап отырған. Кітап өздігінен өте керемет кітап. Мен оны бар жоғы 2 күнде оқып бітірдім. Басқа оқушыларға да оны оқуға кеңес беремін. Осымен болды. Тыңдауларыңызға рахмет. Жақсы, Сабрина, өте жақсы. Саған да рахмет айтамыз, өте жақсы таңдап өткенің үшін. Бізде 4-ші болып сөз кезегін алатын Сауран ауданы Құмтүйін жалпы білім беретін мектептің 9-шы сынып оқушысы Кеңесбек Естай оқушымыз екен. Естай, сіздерге Сайын Мұратбеков атамыздың Жабайы алма шығармасын талдап өтеді. Естай, талдауыңызға кіріссеңіз. Мен бүгін талдайтын кітабым Сайын Мұратбековтың Жабайы алма кітабы. Алдымен Сайын Мұратбеков жайлы қысқаша айтайын. Ол 1936 жылы Алматы облысында дүниеге келген. Ал енді Сайын Мұратбековтың Жабайы алма кітабында соғыс жылдарындағы қазақ ауылының тұрмысы, қажырлы еңбектері жайлы айтылады. Яғни колхозшылардың сол уақытта еңбегі. Одан кейін автор Көкнай атты иттің бейнесі арқылы адалдықты бейнелейді. Ал басты кейіпкерлер Қанат, Тоқтар, Нәзира, Әжібектер бейнесін бірін-бірін жинай алмай келе жатқан махаббат пен зұлымдық, ерлік пен жауыздық, адалдық пен надандық суреттеледі. Кітаптың ең қызық жерлерінің бірі Тоқтар мен Нәзираның бірін-біріне ғашық болуы. Ол екеуі бірақ қосыла алмайды, себебі Тоқтар өзін әскерге бару үшін жылын 2 жас қосып жазады. Содан кейін ол әскерге барғаннан артынан қаралы қағаз келеді. Одан Тоқтардың әкесі Шымырбай ақсақал сайда қауын егетін. Сол кезде Қанат пен бірнеше балалар Әжібек дейтін балаға еріп, оның қауынына қарай түседі, қауынынан ұрлайды. Міне осындай жағдайларда колхоздағы аштықты және де ол заманның қиындығын бейнелейді. Қанат бас кейіпкер Қанат, кітап Қанаттың атынан баяндалады. Кітап Қанаттың өмірі өте қиын болады. Өзінің ала қоңыр сиырына шөп табу үшін колхоздың мал қорасына да ұрлыққа түседі. Одан кейін көптеген еңбек етеді. Қанат пен оның достары. Бұл кітаптағы ең әжуа келтіретін кейіпкер, ол күлкі келтіретін кейіпкер Әжібек болады. Ол балалардың барлығын бастап жүретін серкес беттес болады. Осындай Әжібектің дұрыс емес қылықтарының ішінде балаларға темекі шегуді үйреткені болады. Сол кезде балалардың барлығын уланып қалады. Ал Әжібек болса өзі темекіден толықтай бас тартатын. Бұл олардың өміріндегі ащы сабақ болады. Ал Әжібектің олардың өмірінен алыстауына себеп болған ол көршінің тауығын ұрлау болған. Одан кейін ол ауылдан көшіп кетеді. Повесте соғыстан жаралық айтқан Көбеген атты кейіпкер болады. Ол бір аяғы жоқ, бірақ көптеген еңбектерге араласады. Және де жағымды кейіпкерлердің бірі Тоқтар айттым. Одан кейін Нәзира атты Қанаттың әпкесі болады. Ол Нәзира қиындықты жеңу арқылы өзін оқуға түседі. Оның артынша соғыстан қираған қалаларға көмектесу үшін аттанады. Және де солай бір отбасының осы соғыс
бөлшектеп тастайды. Анасы колхоз жұмысында жүріп өледі, әкесі соғыста өледі. Ал әпкесі болса соғыстан қираған қалалар жөндеуге аттанады. Осылайша үйінде әжесі мен 3 немересі ғана қалады. Қанат болса өзінің өміріндегі аса қиын жағдайларды осы уақытта өткереді. Бұл оқиғалардың барлығы 44 жылдың қысы мен оның аяғында болады. Және де ең жағымсыз кейіпкер ретінде Тұржанды айтуға болады. Ол Тұржан мен Байдалы шалды айтуға болады. Байдалы шал қолына билік тигізімен ауылдың барлығын қырады. Атқарушы болған Тұржан ауылда өзінің алдынан кездескен әрбір адамды қамшымен ұрады. Ондайларға қарсы сөз айтуға ешкімнің дәті бармағандықтан, ешкімнің дәті бармай, оның алдына ешкім тұра алмайды. Бірақ ақырында шолаққа өкіл кеткеннен кейін екеуінің де өкілі басқа жаққа қарай ауысып кеткеннен кейін екеуінің де мінезі басылады. Бұл кітаптың соңында Тұржанның жапа шегуімен аяқталады. Яғни Тұржанның ер тоқымның айылдарын біреу кесіп тастаған, және де ол 3 апта бойы төсегінен тұра алмай жатады. Мен бұл кітапты қайта оқып шығып, әрбір сөзіне мән бере қарадым. Бұл кітаптағы оқиғалардың барлығы сол уақыттағы, яғни соғыс уақытындағы халықтың тұрмыс тіршілігін, көрген азаптарын баяндайды. Көптеген ауылдағы тек қана әйелдер жағы қалған. Олар болса, олар ырысбек келгеннен кейін ырысбектің әрекеттері оларды қатты ашуландырып, әйелдер оған қарай қатты не қылады. Оның соңынан кітаптың соңында барлығы өз орнына келеді. Яғни мен осы кітапты сіздерге оқуға кеңес беремін. Бұл кітаптағы оқиғалар өте жақсы баяндалады. Осымен болды. Иә, жақсы Естай. Бізде Есайдан кейін сөз тізгінін алатын Созақ ауданы Әлия Молдағұлова атындағы жалпы білім беретін мектептің 8-ші сынып оқушысы Орынбек Айару екен. Айару, сіздерге Дулат Исабековтің Гауһар тас шығармасын талдап өтеді. Иә, Айару, дауысыңызды қосып жіберіңіз. Қосылды. Саламатсыздар ма? Мен даусым естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Бастай беріңіз. Айару, бастай беріңіз. Саламатсыздар ма? Бүгінгі менің қорғайтын кітабым Дулат Исабековтың Қауқар тас шығармасы. Дулат Исабековтың бұл повесті халық әнімен аттас келеді. Сонымен қатар Қауқар тас кітабында салтанаттың жағдайы мен өмірі суреттеледі. Сонымен қатар біздегі басты кейіпкерлер Ыбыш, Салтанат, Қайрекең. Ыбыш жастайынан әкесінің тәрбиесін көрген қатал ер мінезді, әкесінен аунымаған. Салтанат болса ашық жарқын, ерке, жылы жүзді. Салтанат Ыбышты өмірінде тек 3-ақ рет көрген. Қайрекең оқуға кетердің алдында әкесі Ыбышқа қолға салып Салтанатты айттырады. Солай олар өз отауларын құрғаннан бері Ыбыш Салтанатқа деген бірде-бір мейірімділік танытпайды. Сондықтан ба Салтанат атасы мен Ыбыш жоқ кезде ғана апасымен Қайрекеңге ашылып тау етегінде Қауқар тас әнін шырқап жүреді. Қыс ауасы келеді. Және олар Аршабайдың алыс боранынан қорғану үшін басқа жайылымға қоныс аударады. Негізінен Ыбыш пен Қайрекеңнің ата-анасы аңшы, қойшы. Солай басқа жайылымға көшкеннен кейін олар Ыбыштың күреңке жылқысын Салтанат рұқсатсыз мініп кетеді, және оны білген Ыбыш ашуға булығып Салтанатты қамшасына алады. Содан бастап Салтанат тұйықталып кетеді. Ертесінен боран тұрып, қойлар жоғалып, Салтанатты қой артынан салады. Салтанат қойды тауып, бұрындарында бура шайнап кеткен әке мен баланың зиратына тығылады. Бірақ та оның зират екенін білмейтін. Үйге келген Қайрекең осыншама уақыт Салтанаттың жоқ екенін біліп, оның артынан
іздеуге шығады. Солайша салтанатты мүлде таппай өзінің адасып кеткенін түсінген Қайрекен ат басын жіберіп бұрыла берген кезде оған әлсіз ғана бір дауыс естіліп, сол дауысқа беттей отырып салтанатты табады. Салтанатты тауып үйге келген кезде атасы мен апасы қуанғанымен салтанаттың өкпесі суықтанып, жүрек ауруына ұшырап, бір-екі ай төсек тартып жатады. Көктем лебі. Салтанаттың беті бері қарап, үй шаруасына кірісе бастайды. Сол кезде атасы бұрынғы қоныстары Аршабайға қайтатынын айтқан кезде Салтанат бұрынғыша қуана кетеді. Сол кезде Қайрекеңнің ішіне бір жылулық пайда болғандай. Бірақтан Салтанаттың ауруы толық айықпағандықтан Аршабайда қайта өз отауларын құрғаннан кейін сырқаттанып қалады. Сол кезде Қайрекең Салтанаттардың отауларына кіріп, жеңеше әнін сөзін өзгерткенін, оны жеңешемнің әні деп атақсы әнді сүйген жеңешай, бақытым деп қате жанды сүйген жеңешай дей отырып, 4 шумақ өлеңін оқып береді. Таң атысымен Салтанаттың Қайрекең дәрігер әкелем дегенше күрт төмендеп, соңғы сөзін Қайрекеңе оған үнсіз ғана қалып кетеді. Қайрекең сонда іштей ғана ыбышта бірде-бір мейірімділік болмаған ма деп ойлайды. 7-8 күннен кейін Қайрекеңнің әскерге жүретін болып, әкесі екеуі атқа басына қарай жүреді. Салтанаттың басына жақында келе бір қараның бірақ жақындағанда оның ыбыш екенін түсініп, әке мен бала болып құран бағыштап, қош бол Салтанат дей отырып, өз жолдарымен кетеді. Енді бізде Салтанаттың қазіргі өмірмен байланыстыратын болсақ, бізде дәл қазіргі таңда дәл ондай қатты боран да жоқ, мал жоғалып кетсе, оның артынан әйел адамды ешқандай жібермейді. Менің ойымша, ыбыш күні ол боранға жібермегенде дәл бұндай болмас керек. Яғни Салтанаттың тек өткеннің ғана кейіпкері емес, қазіргі жол көрсетуші деп те қарастыра алып келе, сіздерге де оқуға кеңес беремін. Себебі бізде бұл кітапты қызығып, мағынасын түсіне беріліп оқыған адамға бұл мағыналы кітап деп те айтсам болады. Біздің қазіргі таңда одай емес. Сонымен қатар осы Жақсы, Айару, біздің уақытымыз Жақсы, біздің уақытымыз аяқталған екен. Құрметті көрермендер, міне алдарыңызда біздің 5 бірдей оқушымыз бүгін оқылған кітаптарын талдап өтті. Олай болса, біз екінші кезеңге аяқ басайық. Екінші кезең бізде бағалау сараптау сатысы деп аталады. Бағалау сараптау сатысы бойынша әділқазылар мен көрермендердің дауысы қосыла отырып, бүгінгі күннің жеңімпазы анықталатын болады. Ендеше біз көрермендер мен әділқазы алқаларына сәттілік тілей отыра балалармен бүгін шағын әңгіме өрбітейік. Жалпы балалар Сансызбай Сарғасқаев атамыз туралы білеміз бе ақпараттар? Сансызбай Сарғасқаев балалар жазушысы болған, биыл туғанына 100 жыл толып отыр. Жазушымыз біздің көрнекті ғұлама ғалымдарымыздың бірі, қазақ әдебиетін, мәдениетін дамытқан біздің атамыз жайлы қандай тың ақпараттар білесіңдер, сол жөнінде баяндап өтсеңдер, иә? Ең алғашқы болып бізде сөз тізгінін алған кеңес Жібек еді. Жібек. Жібек, бастай қойсаң. Жібектен кейін бізде Сабрина. Дауысым естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Сансызбай Сәуле ғұламасы және де қоғам қайраткері, балалар жазушысы. Ол 1925 жылы Алматы облысында туылып, 1995 жылы
өткен. Оны барлығымыз оқыған шығармыз. Ол өте керемет повестерінің, яғни жақсылық пен жамандықты айыра білетін керемет повестің бірі. Одан бөлек оның күлім көз, достар және де өрге жүзген өрендер Сабрина, ары қарай жалғастырсаң, бізде жібекпен байланыс үзіліп кетті. Сабрина, даусыңды қосып жібер. Сансызбай Сарғасқаевтың 100 жылдығы. Жазушы Сансызбай Сарғасқаев туғанына биыл 100 жыл толып отыр. Ол 1925 жылдың 29 сәуірінде дүниеге келген. Жамбыл облысының Қордай ауданында дүниеге келген. Ол өзінің шығармалары арқылы қазақ балалар әдебиетінің дамуына үлкен үлес қосқан. Жақсы, Аружан. Белгілі шығармаларының қатарында Достар, бір отрядта, Жұмбақ қыз, үш сурет сияқты туындылары бар. Сансызбай Сарғасқаев ұлы Отан соғысына қатысып, кейінше Қазақстан пионері, қазіргі Ұлан газетінде бөлім меңгерушісі, жауапты хатшы және де редактор, сондай-ақ Жұлдыз журналында жауапты хатшы қызметкерлерін атқарған. Жазушының 100 жылдық мерейтойына орай еліміздің әр өңірінде түрлі іс-шаралар өткізілуде. Мысалы, Жамбыл облысында 100 жылдығына арналып шығармашылық байқау ұйымдастырылуда. Жақсы. Осылай Сансызбай Сарғасқаевтың шығармашылық еңбегі жоғары бағаланып, қазақ әдебиет балалары үшін үлкен патриотты. Жақсы, Сабрина, рахмет. Аружан. Сабрина, жақсы, рахмет. Бізде уақыт тығыз болып тұр, сондықтан қысқа да нұсқа жауап берейік. Аружан. Санса Сарғасқаев ол жазушы, балалар әдебиеті жазушы болып танылып кеткен. Және Сансызбай Сарғасқаев 1942-45 жылдардағы екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан мемлекет ардагері. Ол оңтүстік Қазақстан облысында дүниеге келген. Ол 1925-95 жылдар аралығында өмір сүрген. Және де оның ең танымал деген шығармаларына Жұмбақ қыз, сәулелік жаңа достар, шындық, шыбық деген секілді тағы басқа әңгімелері жатқызамыз. Және де оның ол Лениншіл жас газетінде жұмыс істеген. Және де ол оның шығармалары адамдарды достыққа, адалдыққа және де білімдікке үйретеді. Жақсы, Аружан. Естай. Кеңесбек Естай оқушымыз. Сансызбай Сарғасқаев 1925 жылы Қордай төр ауылында дүниеге келген. Дулат тайпасының жанысуынан шыққан. Ол 1925 жылы Абай атындағы Қазақ педагогикалық институтын бітірген. Ал ол екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан. Ол соғыстан кейінгі өзінің қызметін Красногоршы газетінде бастап, Лениншіл жас газетінде және Жұлдыз журналында жауапты хатшы болып атқарған. Оның танымал шығармалары мен повестерінің бір отрядта, сәуленің жаңа достары, ақиқат, жазушы, көңілді балалар, бір көшенің балалары жатады. Жақсы, Естай, Айару алып қосарың болса.
Сансызбай Сарғасаев қазақ балалар әдебиетінің көрнекті өкілі, жазушы. 1925 жылы 29 сәуірде Жамбыл облысы Красногар ауданында Шарбақты селосында, қазіргі Қордай ауданында дүниеге келген. Болашақ жазушы жастайынан жазуға құмар болды. Ол ауыл мектебінен әріп танып, өзінің достарының, таныстарының өмірлері не болмаса қиялға ерік беріп әңгімелер жазды. Және Сансызбай Сарғасаевтың өмірі соғыс жылдарымен тұпа-тұс келген. Сонымен қатар отан алдындағы борышын өтеп, майдангер жазушы болды. Сол кездерде оның Сәуленің жаңа достары бір көшенің бойында балдар, шындық, сынған тіс атты повестер мен әңгімелері жарық көрді. Сансызбай Сарғасаевтың кейіпкерлері көбінесе ауыл балалары. Ол жеткіншектердің ойы мен арманын, өнер мен білімге деген құштарлығын, достық қарым-қатынастарын жазды. Жазушының әдебиетке еңбегі үшін оны Қазақстан Республикасының жоғарғы кеңес грантымен марапаттады. 1950 жылы оны сын атты алғашқы әңгімесі жарық көрді. 1952 жылы алғашқы жиынтығы достар атты атымен шықты. Сонымен қатар қаламгер жақсы қорытындылап берсең, бізде уақыт аз. Қаламгер 1995 жылы Алматыда дүние салған. Жақсы Айару. Міне, құрметті көрермендер, біздің бүгінгі күннің де жеңімпазы анықталған екен. Сансызбай Сарғасаев атамыз туралы бөліскен тың ақпараттарың үшін алғыс білдіреміз. Бүгінгі күннің жеңімпазы кім екенін білу үшін назарларыңызды экранға аударуларыңызды сұраймыз. Біздің бүгінгі бірінші орын иегері Орынбек Айару. Көрермендермен. Айару, біз сізді бүгінгі жеңісіңізбен құттықтаймыз. Көрермендермен сарапшылардың оң бағасына ие болған екенсіз. Қандай көңіл күйдеміз? Қарсыластарымызға қандай тілек білдіреміз? Бәріңізге рахмет. Бүгінгі жеңіс, мен жақсы көңіл күйдемін. Ал мен өз қарсыластарыма ешқандай өкінбеуін сұраймын, және алдағы жарыстарда да орын алады деген ойдамын. Жақсы Айару, біз сізге Амина Тұранның көшпенділер еліне саяхаты атты кітапты 10 мың теңгелік сертификат сыйға тартамыз. Сонымен қатар ширек кезеңге жолдама беретін боламыз. Кітап біздің асып таспайтын асыл досымыз. Білім бәйгесінде табысайық, кітап оқып жарысайық. Осындай кітаптар мен бізге демеушілік көрсетіп отырған Отбасылық хрестоматиясы қоғамдық қоры мазмұндама Степанды отбасы үйлеріне алғыс білдіреміз. Келесі кездескенше сау болыңыз.